Ассаламу ғалекім, құрметті көрермен, тікелей эфирде сұхбат, және мен Талғат Уәли. Бағдарламамыздың кезекті санын бүгін Нұрсұлтан қаласында өткен ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің алғашқы отырысына арнамақпыз. Студиямыздың бүгінгі қонақтары ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің мүшелері Мұхтар Тайжа мырза және Саясат Нұрбек. Студиямызға қош келдіңіздер. Рахмет. Енді қарапайым халыққа түсінікті болу үшін осы ұлттық қоғамдық сенім кеңесі деген не деген сұрақтан бастағым келіп отыр. Жалпы кеңестің мақсаты қандай, оның құрамында қандай азаматтар қосылған және де қандай мәселелерді талқылайтын болады? Мұхтарға сізден бастасақ. Ұлттық кеңес деген ол саяси реформаны, экономикалық реформаны және әлеуметтік реформаны дайындайтын орган. Өйткені бізде осындай үш тобымыз бар. Әр қайсымыз нақты заңдарды ұсыныстарымызды дайындап президентке береміз. Президент сосын өзі шешеді, не қабылдайды, не қабылдамайды. Қабылдайтын болса, онда әрі қарай не үкіметке тапсырма береді, не мәжіліске тапсырма береді деп ойлаймын өз басым. Ол менің версиям ғана. Мен президенттің әкімшілігінде жұмыс істемеймін ғой, бірақ ол менің версиям. Солай болу керек негізі. Өйткені жұмысымыздың нақты нәтижесі болу керек. Оның жолы заң дайындау, немесе постановление дайындау, бұйрықтарды дайындау. Нақты осындай не құжаттармен аяқталу керек. Құрамында қандай азаматтар? Құрамында елге танымал, елге танымал, мысалы біздің экономикалық тобымызда Ораз Жандосов деген азамат бар, Дания Еспаева, Рахим Ошақбаев, Қанат Нұров, Арманжан Байтасов деген секілді азаматтар бар. Бағдат Мусин. Әрқайсысы өзінің саласы бойынша қажетті заңнамалардың қабылдануына себепші болады дейсіз. Саясатқа сіз толықтыра кетсеңіз, жалпы бүгін алғашқы отырыс өтті, қандай баға бересіз? Көңіліңіз тола ма бүгінгі отырысқа? Көңіліміз толып отыр. Мен жеке басымнан айтайын, басқа әріптестерімнің атынан айта алмаймын. Біріншіден шыны керек, осы бірінші отырыстың алдында ұлттық кеңестің мүшелері кішкене сасқалақтап отырдық. Бұл кеңестің мәртебесі қандай болады? Енді әрине елбасы кешірім, президент мырза Қасым Жомарт Кемелұлы өзі төрағалық етіп отырған үлкен кеңес, бірақ қандай ұсыныстарды кіргізе аламыз? Ол ұсыныстардың мысалы тереңдігі болады ма, болмайды ма? Ол ұсыныстарды жүзеге асырылатын бір механизм болады ма, болмайды ма? Шыны керек сондай түрлі мәселелер ішімізде көкейде жүрген сондай бір кішкене қалай айтсам екен, күдік болды. Күдік деп айта алмаймын, бірақ сонда да енді көп сондай сенімсіздік деп айтуға болмайды. Сұрақтар болды енді, қалай, кім, не. Толығыменен былай қарасаңыз форматты былай нақты белгілеген де жоқ, шыны керек жұмыстың форматы. Бірақ осы бірінші отырыстан кейін ол бүкіл сол күдіктер ішкі күмән деп айтуға болады, кейбір адамдар күмәнсіздендіріп отырды, олар шешілді. Біріншіден президент мырза өзі толығыменен формат қалай болатынының, осы алаңға қатты сенетінің, осы алаңды тікелей өзінің жеке бақылауында ұстайтынының бірінші айтып кетті. Екіншіден отырыста қоғамдық кеңестердің төрағалары және үкіметтің өкілдері отырды. Қоғамдық кеңестер, білесіздер, осыдан 4-5 жыл бұрын әр өңірдік облыстық әкімдіктің жанында және орталық органдардың жанында құрылды. Дәл табиғатымыз бір негіз. Ұлттық кеңес, қоғамдық кеңестердің табиғаты бір. Бірақ біздің мысалы үлкен сұрағымыз болды, іштей жарайды, біз орталық деңгейді көтереміз, сұрақтарды білеміз, бірақ өңірлерде сол бұқараның ішінен шыққан сұрақтар қалай жетеміз? Мысалы біздің тобымызды біз былай шештік, екі модель көшпелі отырыстарды, бірінші көшпелі отырыста алла жазса Арыста өткізетін боламыз. Ал енді мына қоғамдық кеңестер біздің жұмысымызға қосылса, онда керемет жақсы бір модель болуға тиіс. Олар өңірлік деңгейде өз мәселелерін біледі, көтереді, бірақ кейде ол қоғамдық кеңестерге орталық деңгейдегі институционалды көмек, институционалды шешімдер керек болғанда жағдайда бізге келіп, бізге талқылап, осы ұлттық кеңес алаңы арқылы да ондай ұсыныстарды жинақтап, пысықтап даярлауға болады, енгізуге болады. Және соңғы нәрсе, өте ашық ойлар айтылды, ешкімнің аяғынан тартқан жоқ, қолынан тартқан жоқ, тоқтатқан жоқ. Дәл өзіміздің ішкі топта талқыланған, келісілген мәселелер толық түрде айтылды, ескерілді, тікелей енгізілді. Сондықтан осы бірінші отырыстан кейін шыны керек біздің бұландай үлкен күмәндеріміз бәрі шешілді. Қазір жұмыс істеуге толығыменен дайынбыз, ат салысуға, нақты ұсыныстарды пысықтап,
ұлттық кеңесінің отырысына енгізуге бәрі әріптестеріміз дайын қазір. Енді мына қоғамдық осы ұлттық сенім туралы кеңесте ең бірінші өзекті мәселелердің бірі жер мәселесі болды. Оны өзіңіз қозғадыңыз. Енді жер дауына қатысты мәселелер сіз басынан бастап осы жер дауына қатысты мәселелерге өз пікіріңізді білдіріп келе жатсыз ғой. Айтыңызшы, осы жер сатылады екен, Қазақстанда қытайлықтар басып алғалы жатыр екен, 55 сауд келгелі жатыр екен деген сияқты қауесеттер шықты ғой. Бұл шынымен қауесет па, өсек па? Және де бұны егер рас солай болатын болса, бұндай қоғамның арасында дүрбелең туғызу кімге тиімді болып отыр? Бұл жерде біз басын ашып беруіміз керек. Жердің жеті түрлері бар. Біз осы 3 жылдан астам айналысып келе жатқан жер, жердің түрі ол ауыл шаруашылығына арналған жерлер, яғни өте үлкен көлемдегі жерлер. Бұндай жерлер біздің отанымызда 200 миллион гектар жерлер. Ауыл шаруашылығына арналған мыңдаған, миллиондаған жерлер. Ал заводтарға бөліп отырған жерлер ол ана промбаза дейді. Өндіріс. Ол мысалы әр заводқа қанша жер керек? Бәлкім 5 гектар, бәлкім 7 гектар, 6 гектар. Әрі кетсе 10 гектар болуы мүмкін. Бұл жерде жердің мәселесі, мына заводтар туралы айтатын болсақ, онда бұл жерде жердің мәселесі емес. Бұл жерде өндіріс саясатына байланысты проблемалар. Шынымен де біз осы бір ғана елден көп несие немесе көп қарыз алатын болсақ, ол біздің экономикалық қауіпсіздігімізге зиян болуы әбден мүмкін. Мен бұны бүгін айттым. Әр елден қаншама қарыз алдық, қаншама несие алдық, қаншама инвестиция алдық, біз нақты реестр жасауымыз керек. Мәселе тек қана Қытайда емес. Қытай алайық, Ресей алайық, ана Еуропаны алайық, Америка Құрама Штаттарын алайық. Бізде нақты реестр болу керек. Әр үлкен осындай мемлекеттен қаншама біз қарыз алдық, несие алдық, ондай реестр болу керек. Ал жерге оралсақ, жер мәселесіне оралсақ. Президент өз ана жолдауында да бүгінде тағы да айтып кетті. Жер шетелдіктерге сатылмайды деп айтты. Бірақ біз қосымша бір ана нормаларды енгізуіміз керек. Шетелдіктерге тіпті жалға да берілмеуі керек. Ал Қазақстан азаматтарына тек қана жалға беріп отыруымыз керек. Осындай бүгін Құдайға шүкір мораториіміз бар. Мораторийдің аяқталуына не бары 2 жыл қалып отыр. Яғни біз осы биыл саяси шешім қабылдатсақ, онда осы 2 жыл заңды дайындалу, заңды қабылдатуға кетеді сол 2 жыл. Оны біз бүгін айттық. Және жердің ең үлкен проблема, айтпақшы, президент бұны өз жолдауында айтып кетті, өте жақсы, менің көңілімді толып тұр, ол латифундизм туралы. Латифундизм туралы біз бүгін тағы да айттық, мен айттым. Латифундизмді жену үшін біз біріншіден космомониторингті заңдастыруымыз керек. Нақты айтқанда ауыл шаруашылығы министрліктің бұйрығы шығу керек. Ол бұйрық шығу үшін заң бойынша атамекен келісім беру керек, және Минюст келісім беру керек. Атамекен келісім беріп отыр. Біз атамекеннің шаңырағында бірнеше рет жиналдық, дөңгелек үстелде талқыладық, олар келісіп отыр. Бірақ Минюст қазір қарсы болып отыр да. Меніңше, ол ана латифундистердің ықпалы болып тұр. Соны мен бүгін айттым. Минюст соған келісім берсе, онда ауыл шаруашылығы министрлігі сол бұйрықты шығарады да, ешқандай заңға өзгеріс керек емес. Онда ғарыштан келген мағлұмат бойынша, ақпарат бойынша біз жерді ретте аламыз. Ешқандай жергілікті әкімшілікті керек емес, жер комитет керек емес, яғни адами фактор керек болмайды. Яғни адами фактор болмаса, онда жемқорлыққа да жол болмайды, орын болмайды. Тек қана ана видео
камера секілді бұл жер биыл игерілді ма, былтыр игерілді ма, тіпті 7 жыл бұрын игерілді ма, тексеруге болады, опынай. Бірақ біз осы ақпаратты заңдастыруымыз керек, ол бір. Екіншіден, латифундизмді жену үшін біз аграрлық бірыңғай салықты орнатуымыз керек. Бүгінгі таңда жерді жалға алсаң, жал, ойбай, жал емес ана, салық 37 теңге екен жылына, бір гектарына. Яғни, бұл жер тегін, тегін болып тұр, да? Нан сұрамайды деген деп айтуға болады. Ал егер жермен айналысатын болсаң, қосымша бір 7-8 салық қосылады. Қосылады үшін. Яғни, жермен айналысуға бүгінгі таңда тиімсіз болып тұр. Біз бұны өзгертуіміз керек. Жерді алдын ба, бірыңғай аграрлық салық төлейсін, сонда саған жермен айналысуға тиімді болады, егер жермен айналысатын болсан, бұл салықты опынай жыл сайын төліп отырасын. Ал егер жерді алсан, бірақ жермен айналыспасан, онда қалтаны ауыр болады. Айналысасын ба, айналыспайсын ба, бәрі бір осындай бірыңғай аграрлық салық төліп отырасын. Яғни, сен немесе жұмысты бастауға мәжбүр боласың, немесе сол жерді қайтарып, мемлекет қайтаруға мәжбүр боласың. Ол, мен ұсынып отырған екі өте ұсындай меніңше нәтижелі құрал. Тамаша. Саясат мырза, сіз бүгінгі кеңестің отырысында еліміздің білім беру жүйесіне қатысты біраз пікір айттыңыз. Мына жұмыс берушілер мен мына кадрларды дайындап жатқан оқу орындары екеуі бір параллель көшеде келе жатқандай жолдар бір-бірімен түйіспей ақ қойды. Бұл мәселеде қандай шешім бар деп ойлайсыз? Қалай шешу керек? Енді бұл негізінен осы қалыптасқан ең үлкен мәселелердің бірі. Жоғары білім жүйесі және өнеркәсіп, бизнес жұмыс берушілер бір-бірімен өкінішке орай тығыз байланыста емес. Неліктен негізгі бірнеше енді былай түрткілер бар. Негізгі сұрақ ол қазіргі таңда жоғары білімді қаржыландыру моделі. Мемлекеттік тапсырыс. Өздеріңізге мәлім, жыл сайын біз бірнеше он шақты мың грант береміз. Биыл осындай қызық жағдайға бірінші рет түсіп отырмыз. 2000-ға жуық грант тұтынушсыз қалды, былай қарасаңыз. Адам жетіспейді ғой гранттарға. Енді қазір бағы іздеп жүрді грант болған адамдар. Қараңыз, осы жағдайда не қандай жаман жағдайға түседі осы қаржыландыру моделі дұрыс болмағандықтан. Негізінде жоғары білім орнының басшысы, оның субъектісі, объектісі дұрыс болу керек. Субъектісі оқушы, субъектісі профессор, сол оқушын даярлайтын, объектісі жұмыс беруші. Солай ғой, ақшаны алам, оқытам, жақсылап, мен сондан осы ол кезде менің субъектім оқушы, студент болған жағдайда, мен кәдімгідей оған ең дұрыс, ең жақсы шарт жағдай жасаймын. Солай ғой, соның бәсекенің ішінде нарықтық жағдайда бәсекелестік, кім жақсы шарт жасайды, соған ақша келеді. Сондықтан менің негізгі мақсатым бұл оқушыны, бұл студентті жұмысқа тұрғызу. Ол кезде мен жұмыс берушімен өте тығыз байланыста болып, оның қай шарттары, еңбек нарықтары, өндірістік стандарттары, дағдылары, оған не керек екенін кәдімгідей зерттеп, менің оқу бағдарламаларын солармен ұштастырып, негізгі модель осындай болу керек. Қарапайым сөз айтқанда. Ал кепілді жыл сайын білім және ғылым министрлігінен бөлініп отқан ақша осы жоғары оқу орындарды не істейді, өкінішке орай бұзып жібереді. Менің субъектімді, объектімді енді білім және ғылым министрі. Неге десеңіз, жыл сайын маған кепілді түрде ақша келіп тұрады. Оқушы келді ме, кетті ме, маған қатты қатысым жоқ маған. Неге десеңіз, ол менің ақшаның қайнар көзі емес. Жұмыс беруші менің ақшаның қайнар көзі емес. Шыны керек, мен оған ол да маған шарт жасай алмайды, мені бақылай алмайды, менің сыртқы бақылауымда тікелей қатысы жоқ. Менің оқу бағдарламаларының сапасын тікелей бағаламайды. Оқу бағдарламаларының құрастырылуына да тікелей қатысы жоқ. Былай қарасаңыз, көрдіңіз бе, менеджмент теорияда объект субъект деген, менің субъектім де емес, объектім де емес, шыны керек, не үшін керек ол маған жұмыс беру. Менің негізгі объектімді, субъектімді осы жағдайда кім болады? Білім және ғылым министрлігі. Неге десеңіз, ақша осына келіп, кепілді түрде жыл сайын келіп тұрады, былай маған ақша. Енді былай жетпейді, бірақ сонда да маған жеткілікті. Сондықтан осы субъект, объект қарым-қатынасы өкінішке орай қазіргі бұзылып кеткен. Екінші үлкен мәселе, білім және жалпы әлеуметтік салада бұл іштен тұрған конфликт, дағдарыс, былай қарасаңыз, күйзеліс, үйлеспеушілік. Қараңызшы, білім және ғылым министрлігі білім мазмұнын даярлайды, бекітеді, реттейді. Солай ғой. Ыбырай Алтынсарин атындағы академиямыз бар.
олар мемлекеттік стандарттар жасайды, шақырады, білім министрлігі бекітеді. Мінекей, мемлекеттік стандарт мынау деп. Екінші, білім саласындағы қызметтердің көбісін ұлттық және мемлекеттік жоғары оқу орындары арқылы олардың құрылтайшысы кім? Білім және ғылым министрлігі. Яғни нарықта ең көп мемлекеттік білімсіз кешім сұраймын мемлекеттік қызметтерді ұсынатын нарыққа ол білім және ғылым министрлігінің өзі шыны керек айтқа айналып келгенде. Және де білім сапасын кім тексереді? Білім және ғылым министрлігі өзінің арнайы комитеті бар. Сонда қараңызшы, бір адам немесе бір ұйым сол мазмұнды бекітіп, сол мазмұнды өзіге жүзеге асырып және сол мазмұнды жүзеге асырған өзі заказчик, өзі подрядчик, өзі бақылаушы болып қарасаң. Бұл үйлеспеушілік, бұл конфликт, былай қарасаңыз, білім сапасын көтеруге өкінішке орай институционалды түрде шектейді. Сондықтан мен арада кетпей қойды осы екі ақ қана күйзеліс, осы екі үйлеспеушілік, көрдіңіз бе, қазіргі таңда білім сапасын көтеруге және білім жүйесі мен еңбек нарығының бірге осылай өте тығыз байланыста істеуіне өкінішке орай шектейді, шектеу жасайды. Сондықтан негізгі мәселелер, енді басқа мәселелер де былай жетіп жатыр. Ұстаздар мәселесі, оқулықтар мәселесі, жалпы ұстаздарды, мұғалімдерді даярлау мәселесі, ол жаққа да кірмей қоямын, бірақ қазір институционалды түрде осында екі үйлеспеушілік. Сіз проблеманы ашып айтып беріп отырсыз, бірақ осыны қалай шешу керек? Білім министрлігінің жұмысын кім реттеу керек сонда? Енді қазіргі таңда біздің тобымыз кішкене енді жақсы жағдай, бізге келесі 5 жылдыққа қазір мемлекеттік білім беру даму бағдарламасы қабылданып жатыр. 2020-2025. Ертеңнен бастап біз ақырындап сол білім министрлігімен кездесіп, кемінде енді осы терең үйлеспеушіліктерді шешуге тырысамыз қолымыз келгенше. Болмаса да оның түрлі салдарымен нақты ұсыныстар жасауға дайынбыз. Сондықтан осы ұлттық кеңес алаңында қолданамыз. Алла жаса, былай негізінде білім және ғылым министрлігі қазір проблемаларды түсініп отыр. Осы мемлекеттік бағдарламаның қазір ішінде кейбір шешімдерді ұсынып отыр. Бірақ көрдіңіз бе, біз салдармен, мәселенің салдарымен күресіп жатырмыз. Оны мына негізгі институционалды үйлеспеушілікті шешпесек, өкінішке орай білім сапасын көтере алмаймыз. Тағы да бір мәселені қазір бір сонда уақыт қалса айтып кетемін. Айта кетіңіз, айтыңыз. Қараңызшы, парақорлық мәселесі білім саласындағы. Қараңызшы, бізде қазіргі таңда негізгі құжат бірақ қана құжат қалды. Біз не үшін оқимыз? Жұмысқа тұру үшін. Еңбек нарығына бізге былай қарасаңыз куәлігіміз немесе тек қана бір құжат қалды, ол диплом, жоғары диплом. Басқа кәсіби емтиханда жоқ, квалификациялық емтихандарда жоқ бізде. Яғни адамдар не үшін оқиды? Бір қағаз үшін. Шыны керек. Көп адамдар сапасына да қарамайды, шарттарды жоқ сапаға. Неге десеңіз, ол сол дипломды алады да тікелей барады еңбек нарығына жұмыс іздеуге. Ал мысалы британдық немесе англосаксондық жүйелердің ішінде дипломмен жұмысқа сізді қабылдамайды. Ол өз өзін басқаратын салалық қауымдастықтар, олар кәсіби емтиханды ұйымдастырады. CFA, CSCA деген кәсіби мықты USMLE, ақшта мысалы United States Medical Examination. Яғни сіз дәрігер болуыңыз үшін тек қана диплом жеткіліксіз, сіз барасыз да арнайы кәсіби емтихан тапсырасыз. Ол кезде парақорлық жоғары білімнен кетіп қалды, басқа салаға кетіп қалды. Неге десеңіз, мына жерде ақша төлеу, пара беру мағынасыз. Біліктілігіңізді дәлелдеуін керек. Иә, біліктілігіңіз дәл солай, кәсіби біліктілігіңіз дәлелдеуіңіз. Ол кезде ана жаққа кетіп қалды, коррупциямыз, парақорлығымыз. Бірақ қараңызшы, ол жерде ол кәсіби емтихан тапсырады, сертификатын береді, ол барып жұмысқа тұрады. Жұмысқа тұрған жағдайда сол сауатсыздықтың арқасынан бір жұмыс, бір жағдай немесе бір нәрсе шығып қалған жағдайда сақтандыру моделінде мына кәсіби институт отыр. Яғни 70-80% сақтандырудың ақшасын кім төлейді? Сертификатын берген емтихан. Ол кезде де парақорлық шығып кеткен. Кепілдік неге десең, сен кепілдік бердің, сертификат бердің. Мен қараңызшы, қарапайым екі институционалды шешім, екі ақ шешім институционалды екі жерде. Болды, парақорлық ондай үлкен деңгейде жоқ. Неге десеңіз, мына жақта мағынасыз ақшаны төлеу, ана жақта да мағынасыз ақшаны төлеу. Амалсыз адам не істеу керек? Оқу керек. Жұмыс беруші амалсыз жақсы кадрларды қалады. Жоғары оқу орын амалсыз жақсы кадрларды оқытуға. Міне, екі ақ жерде тық деп жерді өзіріп тұрсаңыз. Ең бірінші, ең негізгі шарт, мына үйлеспеушілікті, конфликттерді сіз ажыратуыңыз керек. Осында институционалды дұрыс құрылымдар жасауыңыз керек. Дұрыс. Қолдаймыз. Жалпы менде мынандай сауал бар, енді анықтау үшін сұрап алғым келіп тұр. Осына ұлттық кеңестің мүшелігіне көптеген азаматтар әртүрлі саладан өтті ғой. Кез келген азамат кез келген салаға қатысты өз ойын айта ала ма, жоқ әлде өзіне жүктелген міндетті ғана, өзіне жүктелген бағытта ғана өз ойын білдіре ма?
Бұл жерде үш топ бар ғой. Иә. Мен бүгін айтып кеткен ойларым ол тек қана менің емес, ол тобымыздың ұстанымы. Иә. Сондықтан біз осы күндері талқыладық. Кім не айтады, рахым не айтады, мен не айтам, тізімді жасадық. Сондықтан бүгінгі сөзім ол тек қана менің ғана ұсыныстарым емес. Ол топтың ұсыныстары. Жоқ, ол түсінікті. Мен бірақ оны неге сіздерден сұрап отырмын? Мысалы, Саясат Мырза білім беру саласы туралы ұсыныстарын айтып жатса, сіз білім беруге қатысты өз пікіріңіз болса, сіздің айтуға құқыңыз бар ма? Маман болатын болсам айтпайды, әлбетте ұсыныстарын айтайын. Ешкім тыйым салмайды деп. Бірақ менің маманым экономика. Иә, түсінікті. Қазақтың бір жақсы сөзі бар. Шімшік сойсаң да қасап сойсаң. Әр ісіміздің қасапшымыз, бірақ әр үш топқа бөлінді. Ішкі топта біз талқылаймыз. Сосын бір-екі-үш адам біздің топтың атынан сөйлейді. Бірақ мысалы бізде Асылбек Қожахметов деген, Мұрат Әбенов, Рахым Ошақбаев, олар басқа топтарда болғандықтан, бірақ білім, еңбек нарығының саласына ұсыныстарды береді. Біз оларды толығымен қабылдаймыз. Яғни топ аралық қарым-қатынастар ашық түрде. Мен мысалы кеше барып, ана саяси топтың отырысына барып қатыстым. Өйткені ол деген маған да қызық. Барып маған ешкім кедергі жасаған жоқ. Жоқ, онда не жоқ. Мен бардым да қатыстым. Қоғамдық кеңестегі құрылғандағы ең негізгі мақсаттардың бірі ол мына елдің әлеуметтік ахуалында орын алған оқиғалар ғой. Соңғы кездер белең алып кеткен көп балалы аналардың мәселесі, әлеуметтік аз қамтылған топтардың проблемалары. Жалпы осы екі топтың мәселесін қаншалықты қозғайтын болады топ? Кеңес. Бұл жерде жалпы әлеуметтік проблемалар ол экономикалық проблемалары. Егер бізде экономика мықты болатын болса, егер ана жұмыссыздық жоқ болатын болса, онда әлеуметтік проблемалар да жоқ болатын еді. Дұрыс па? Сондықтан әлеуметтік проблемалардың шешімдері ол экономикада жатыр. Ал неге экономикамыз дамымайды? Неге жұмысшы орындар жетіспейді? Неге жастар жұмыссыз жүр? Өйткені квазимемлекеттік сектор тың үлкен бізде. Мемлекеттік сектор тым үлкен болғандықтан ана жеке сектор тым жеңішке болады да, ал жұмысшы орындарын беруші негізі ол осы жеке сектор. Сондықтан ал экономикамыз шектеулі ғой. Егер мемлекеттік сектор ол үлкен болатын болса, онда жеке меншік сектор кішкентай жеңішке болады да. Сондықтан біз мемлекеттік секторын жаппай азайтуымыз керек. Квази мемлекеттік сектор ол ұлттық компаниялар олана мемлекеттік меншігі мемлекеттік компанияларды біз азайтуымыз керек. Сонда жеке меншік сектор үшін орын пайда болады. Сонда жеке меншік сектор ол не? Ол шағын орта бизнес дамып кетеді және жұмысшы орындар пайда болады. Жастарға жұмыс пайда болады. Ол бір проблема, екінші проблема монополизм. Әр салада, әр секторда бізде жасанды монополизм пайда болды. Білім саласында, денсаулық сақтандыру саласында кез келген бізде жасанды. Монополизм болған жерде шөп түспейді. Басқа фирмаларға ешқандай жол болмайды. Сонда жұмысшы орындар да пайда болмайды. Ол үлкен проблема. Айттым, дерегулирование деген термин бар. Қазір үкімет, мемлекет, экономика тым қатан ұстап тұр. Босатуымыз керек, еркіндік беруіміз керек. Сонда ғана шөп өсе бастайды. Мен тағы бір нәрсе қосып кетейінші. Қазіргі таңда біз түсініп отырмыз жауапкершілікті, ауыртпашылықты. Қазір көп адамдар мүмкін де болады да ол ұлттық кеңестің жұмысына үлкен үміт артады. Ой, мына мәселені көтерсе, ана мәселені көтерсе, неге мына адамдар мына мәселені жіберіп жатыр, неге мына туралы айтпай жатыр. Қазір мысалы көкейде жүрген күнделікті күндемдегі сұрақтар көп. Бірақ өкінішке орай көп ол сұрақтардың көбісі жүйелік сұрақтар емес. Бір күнде шығады, әлі бір апта талқылаймыз, кетіп қалады. Біздің ұстанымымыз, енді кемінде осы біздің топтың ұстанымы, әлеуметтік мәдени топтың ұстанымы, біз жүйелік сұрақтармен айналысқымыз келеді.
нақты сол детальдарға кетпей, осы мына заңның ана бабы жүйелі реформаны бастау немесе мына ана мемлекеттік бағдарламаның мына тармағында осындай сұрақты жазылған, оған қатты кетіп қалсақ, біріншіден күшіміз жетпейді, энергиямыз жетпейді, біз де шектеуліміз, 40 адамбыз, біздің экспертиміз жетпеуі мүмкін, біліміміз жетпеуі мүмкін, біздің артымызда тұрған енді үлкен үлкен институттар жоқ мысалы. Солай ғой, кейбір адамдарда бар, ресурсы шектеулі. Біз сол өзіміз түсінген білген, қазір мына өзіміздің жақындарымыз, қолдаушыларымыз, түрлі-түрлі әлеуметтік топтармен кездесудің, көшпелі отырыстардың арқасында өзімізден өткізген сұрақтарды оларды түсініп, қазіргі таңда осы алаңда мемлекет, аппарат, органдар, басшылар көре алмаған немесе толығыменен қауіп-қатерлерін түсіне алмаған сұрақтарды көтергіміз келеді. Сондықтан үлкен сабырлыққа шақырамын. Кейде түсінікті мен түсінемін, кейде неге ана айттың балалар ана сұрақ неге көтермейді, ол міне қазір жанып тұрған сұрақ қой, бірақ ол жанып тұрған сұрақ қазір жанып бітеді. Башкола неге айтпады маған қазір сұрақ? Ол жанып, ол бір екі аптада эмоциямен жанып бітеді. Бір күндік мәселе, бір күндік мәселе, ал жай бір айлық мәселе болсын. Ал біз қазіргі таңда елдің болашағын ойлауымыз керек. Біз 10 жылдық, 1000 жылдық керек болса мәселелерді, алдағы мәселелерді көтеруіміз керек. Бауырым, сенің бір жақсы сөзің ұнап қалды да, институционалды реформаны бастауымыз керек. Ол дүниежүзінің заманауи термин. Егер осы институциялар дұрыс жасайтын болса, барлық проблемалар шешіледі. Және осында саяси топтың өкілдері жоқ екен, иә. Мен мынаны айтқым келіп тұр. Президент өз ана жолдауында бүгінде мынандай жақсы-жақсы сөздер айтып кетті. Қазақ ұлты ол мемлекет құраушы ұлт. Деген бірінші рет мен бұны естіп отырмын. Біз бұны ана өз бастан алып келе жатырмыз. Қазақ тілі енді ұлт аралық тілге айналу керек деп айтты. Ол меніңше революциялық басқа бір өте үлкен, өте сондай сапалы сөздер. Сосын бүгін ол қазақ мемлекет деп айтты. Мен бұны назар аударып отырмын, өйткені ол қарапайым былай жай айтқан сөздер емес. Өйткені бұл ана президент болғандықтан ол ана текстін дайындалып отырады ғой. Сондықтан біз бұны бағалауымыз керек. Және де ол маған бір не үміт береді да, үміт береді. Тамаша, мен де сіздердің айтқандарыңызды құптаймын. Менің мемлекеттік билігімнің формуласы мықты әрі уәкілетті президент, ықпалды парламент және халыққа есеп беретін үкімет деді Тоқаев Мырзаның сөзі. Әзірге бұл жүйе толыққанды жұмыс істеп тұрмағанына көзіміз жетсе де, біз осыны шындыққа айналдыруымыз керек деді. Ұлттық қоғамдық сенімді кеңес осы президенттің айтқанына қаншалықты үлес қосады? Яғни мына үкімет, министрліктер сіздермен санасу үшін қандай да бір реттеуші тетік бар ма? Мысалы, сіздер жаңадан құрылған қауымдастықсыздар, сіздердің өте өзекті проблемаларды көтересіздер, бірақ ол проблема соны сіздің айтқан шешімдеріңізді жергілікті билік болсын, жаңағы министрліктер болсын, соны санасып қабылдап айтқандарыңызды түзететіндей ету үшін не істеу керек? Енді біздің мемлекетіміз президенттік республика ғой. Сондықтан егер біздің ұсыныстарымыз ақылды орынды болса, онда президентте ана заң дайындаушы инициатива бар, құқық бар, сондай құқық бар. Ол керек болса кез келген заңды ана срочный деп жариялайды, жібереді керек болса. Ондай заң жағынан құзыреті бар, ондай бар, иә. Біріншіден, екіншіден, өкінішке орай бүгін енді ортамызда саяси топтың өкілдері жоқ, бірақ мен кеше олардың отырыстарына қатыстым. Олар меніңше өте бір күшті ұсыныстарды дайындап айтты бүгін. Ол сайлау туралы жаңа заң, саяси партиялар туралы жаңа заң, митингтер, жиналыстар туралы жаңа заң, бұқаралық ақпарат құралдары туралы жаңа заң. 5 заңды айтып кетті бүгін. Меніңше ол өте маңызды. Саяси реформаны бастау үшін бұндай заңдарды біз жаңадан жазып берсек, онда елімізге үлкен-үлкен жемісті көмек, бір қамқор болар еді, нәтиже болады деп. Мынандай нәрсені айтқым келеді. Негізінде осы кеңестің тағы да бір мақсаты бар, тағы да бір міндеті бар. Ол
жаңа саяси мәдениетке, мәдениеттің қалыптасуына үлес қосу. Қазіргі таңда қарап отырмыз, қоғам өзгерді, белсенділік өсті. Адамдардың қазір бұлар сана сезімдері ақпаратты қабылдауға, сыни түрде ақпаратты қабылдау қабілеттері өсіп келе жатыр. Үлкен қызық пассионарлық энергия пайда болды қазір. Қуат шығып, халықтың ішінен көріп отырмыз. Жаңа-жаңа есімдер шығып жатыр, жаңа лидерлер, көшбасшылар шығып жатыр, неше түрлі бастамалар, жаңа әлеуметтік топтар. Қоғам күрделеніп кетті. Бұрын былай қарасаңыз, қазір қоғамның құрамы күрделеніп кетті. Бір кішігірім әлеуметтік топтар, бұрын болмаған кішігірім әлеуметтік топтар пайда болды. Енді осы энергияны, осы қуатты дұрыс қолдану үшін тағы да институционалды түрде бір жаңа саяси мәдениеттің стандарттарын орнатуымыз керек. Шетелде public policy деген ұғым бар. Қоғамдық саясат. Общественная политика, қоғамдық саясат, public policy. Осы Қазақстанда қазір толығымен қалыптаспаған өкінішке орай. Арон Вильдавский деген атақты саясаттанушы Speaking Truth to Power деген әйгілі кітабында билікке ақиқатты жеткізу үшін деген бір кітап жазған. Сонда қоғам өз-өзін қалай ұйымдастыру керек, әлеуметтік топтар қалай өз сөзін жеткізу керек. Мына ұлттық кеңес қазіргі қарасаңыздар осы жаңа саяси мәдениеттің бір көрінісі, бір эксперименталдық алаң деп айтуға болады. Сондықтан менің былай сіздің айтқан сұрағыңыз болашақта қалай не болады дегенде, әсіресе мына мықты парламентті қалай, негізі менің жеке саясаттанушы ретінде пікірім, амалсыз саяси партияларды нығайтуымыз керек, саяси белсенділікті бәсекені көтеруіміз керек, және парламент шын мәнінде де осындай үлкен алаңға айналу керек, мықты алаңға. Біз парламент емеспіз. Көп адамдар айтады ғой, ой, жаңа парламентке аласақ та оның керегі де жоқ. Біз тек қана сол жаңа биліктің сай әлеуметтік топтар мен қоғам мен бұқара мен әлеуметтік топтың белсенділерімен арасында құрылып жатқан жаңа көпірлердің эксперименталды түрде солардың жүзеге асырылуы деп қабылдаңыз. Соңғы айтатын нәрсем, қазіргі таңда осы бізді қолдап отырған, бізді тыңдап отырған сіздердің көрермендеріңіз, осы елдің отандастарымызға, қандастарымызға мынандай нәрсені айтқым келеді. Сабыр сақтаңыздар, иә, үміттеріңіз көп болуы мүмкін, біз де шектеулеміз, біз де адамбыз, біз де пендеміз, біздің де назарымыз шектеуіміз, билігімізде жоқ, біліміміз бар, билігіміз жоқ, мұхтар аға, байлығымыз да жоқ. Біз енді, бірақ бір нәрсе, бізде таза ниет бар. Ашық түрде өз білімімізді, тәжірибемізді осы үлес қосу, және де сіздің қолдауларыңыз бізге қажет қазір. Қандай жақсы идеяларыңыз бар, қандай проблемалар бар, біз көре алмаған. Бізді қараңызшы, кейбір адамдар көре алмаған проблемаларды көру үшін бізді шақырып отыр, ал біз көре алмаған проблемаларды осы үлкен бұқараны шақырып отырмыз. Сонда үндеу тастағымыз келеді, көмектесіңіздер, ұсыныстар беріңіздер. Бір күнделікті мәселелерді емес, осылай түбегейлі жүйелік мәселелерді көрсетуге, кемінде көрсетуге талқылауға. Қараңызшы, қазіргі таңда бір сын келуі мүмкін, сендер түкті шеше алмайсыңдар ғой, сөйлейсіңдер, қыртасыңдар, тарайсыңдар дегендей. Иә, олай да болуы мүмкін, бірақ айтылған, көтерілген мәселе ашық түрде дәлелденіп, аргументациямен айтылған мәселе, ол қалай болса да ауада қалады, ол қалай болса да талқыланады, қалай болса да біреудің миына қонады. Ал қонған мәселе, бір екі жыл мен өзім көрдім, мемлекеттік қызметте қанша болдық, мен енді бір 13 жылдай сонда бір нәрсені көрдім. Бұрын айтылып жатқан мәселе, мен көмілді өлді деп ойлағам, қазір мен шығып жатыр. Неге десеңіз, қалай болса да ол мәселе қалады, талқыланады, біреудің ақылында қалып қалады. Кемінде, ең кемінде минималды түрде біздің мақсатымыз онда сол мәселелерді ашық түрде көтеру, түсіндіру, олар қауіп қатерлерін көрсету. Саясат сөз аузында ғой. Бірақ менің жеке пікірім, бірақ келіспейтін де жақтарым бар. Бізге құр сөз керек жоқ, бізге нақты нәтижелер керек. Осы жаңа жылға дейін біз нақты халыққа деген нақты нәтижесін осы жұмысымыздың көрсетуіміз керек. Құр сөз ешкімге керек жоқ, бос уақытты өткізу қажет емес. Және де бүгін президент айтты, ертеңге парламент көп партиялар болу керек. Иә, көп партия. Ол өте маңызды сөз. Сондықтан кім білсін, қазір осындай жағдай. Ал бір жылдан кейін, бір жарым жылдан кейін, бәлкім біз жаңа саяси партиялар туралы, сайлау туралы жаңа заңдарды қабылдатсақ, бәлкім бізде
басқа бір саяси жүйе пайда болуы мүмкін. Солай ғой. Қазіргі менің мақсатым заман талабына сәйкес емес. Айтып отырмын. Менің өз басымның мақсаты осы. Өйткені біз нағыз демократиялық елге айналып кетуіміз керек. Жақсы. Көш жүре түзеледі ғой. Дегенмен бүгін басталған іс берекелі болып, осы ұлттық қоғамдық сенім кеңесі халыққа шынымен де пайдасын тигізетін кеңеске айналады деген бізде де үміт бар. Маңызды мәселеге қатысты студияларымызға келіп, өздеріңіздің ойларыңызбен бөліскеніңіз үшін сіздерге алғысымды білдіремін. Құрметті көрермен, сұхбат бағдарламасының кезекті саны осымен аяқталды. Атамекен бизнес арнасы қосулы болсын, бізбен бірге болыңыздар.